Тіршілікті қозғалыспен көркендейміз. Петро Қазақстан. Бәл сағат бағдарламасы және оның жүзгүшілері Бегарыс және Перизат. Достар, қалдерің қалай? Бүгінгі бағдарлама ерекше болмақ. Өткені біз бүгін бағдарламамызды тәуелсіздік күніне арнамақпыз. Бүгін бізге егеменді ел болғанымызға 27 жыл толды. Енді мен осы күнге орай барша қазақстандықтарды құттықтамақпын. Деніміз сау, аспанымыз ашық болсын. Бауырыңыз бүтін, еліміз тыныш болсын. Барша қазақстандықтар үшін тәуелсіздіктің мәні де маңызы да айрықша. Өткені біз тәуелсіздіктің арқасында тарихымызды түгендеп, тілімізді, дінімізді және ділімізді қайта оралттық. Мемлекетіміздің ұлттық рәміздері қабылданып, ұлттық салт-дәстүрімізді жаңғырттық. Ал осы күнге жету үшін көп деген қиыншылықтар болды. 1986 жылдың 16 желтоқсанындағы жастар көтерілісі соның бірі. 1986 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан Компартиясы орталық комитеті пленумы өтіп, онда бірінші хатшы Дінмұхамед Ахметұлы Қонаев қызметінен босап, орнына Колбин келді. Бірақ бұл жолы жергілікті халық оған көнген жоқ. Қарсылықты қазақ жастары бастады. Сөйтіп, желтоқсанның 17-сі таңертең партияның орталық комитеті орналасқан алаңға жастар жиналды. Демонстрацияны үкімет қарулы күшпен басуға тырысты. Оқиғаға қатысқандарды саяси тұрғыдан қуғындау басталды. 99 адам сотталды. 264 студент оқудан шығарылды. 1987 жылы жазда Қазақстан орталық комитеті пленумының қаулысы шығып, желтоқсан оқиғасы қазақ ұлтшылдығының көтерілісі ретінде бағаланды. Алайда желтоқсан оқиғасы қоғамның саяси өмірін демократиялауға серпін берді. Нәтижесінде 1990 жылы қазанда Қазақ КСРО жоғарғы кеңесі республиканың егемендігі туралы декларация қабылдады. 1991 жылы 16 қазанда Қазақ КСРының президент сайлауы туралы Қазақ кеңестік социалистік республикасының заңы қабылданды. 1991 жылы жоғарғы кеңестің таңдауымен президенттің қызмет орны бекітілді. 1991 жылы 1 желтоқсанда Қазақ КСРның президенттік сайлауы өтті. Сайлау нәтижесі бойынша дауыс беруге қатысқандардың 98.78% дауысын жинаған Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев республика президенті болып сайланды. Ал 1991 жылы 10 желтоқсанда Қазақ КСРО жоғарғы кеңесі Қазақ кеңестік социалистік республикасының атауын өзгерту туралы заң қабылданды. Осы заңға сәйкес жаңа құрылған тәуелсіз мемлекет Қазақстан Республикасы деп аталды. Міне содан бастап еліміздің өз әнұраны, туы, гербі және төл валютасы теңге айналымға енгізіле басталды. 27 жылда елде түрлі өзгерістер орын алды. Барлығы да халықтың игілігі, ел тыныштығы үшін жасалды. Бүгінде еліміздің барлық қаласында тәуелсіздікке арналған нышандар қойылды. Соның бірі біздің шаһарда да бар. Ол тәуелсіздік саябағы. Ендеше сөз кезегін әріптесіміз Эльмираға берейік. Ол мереке қарсаңда осы саябаққа барып қайтқан еді. Сәлем, Перизат, Бегарыс. Бүгін мен сіңілімді алып тәуелсіздік саябағына келдім. Бұл еліміздің егемендігін, тәуелсіздігін білдіретін үлкен символ. Бұл жерде жастар да, оқушылар да келіп серуендейді және де мерекелерін атап өткізеді. Біз де дәл солар секілді мерекені өткіземіз. Жыл Қазақстан Республикасының мемлекеттік тәуелсіздігі туралы заң қабылданды. 16 желтоқсан күні тәуелсіздік Қазақстан Республикасы дүниеге келді. Жүр кеттік, Әсе. Ой, не деген үлкен тұл? Сол тұлға барайықсы? Ол үлкен тұлға бару үшін тәуелсіздік аллеясынан өту керек. Thank you.
жолдың ортасында 7 композициядан тұратын субұрқақ бар. Алайда ол қазір қыс болғандықтан жұмыс істемей жатыр. Бірақ ол жазда түрлі түске боялып, әсем ән шырқайды. Ал ары қарай кеттік. Біздің елімізде түрлі ұлт өкілдер мен ұлыстар тұрады. Бұл композиция соларға арналған. Кетті гимны туралы заңы 2006 жылы 7 қаңтар күні қабылданды. Достар, тәуелсіздік саябағы менің артындағы үлкен көпермен және жер ана монументіне аяқталады. Бұл жерде қала алақандай көрінеді. Достар, бұл саябақтан басқа Тұра Рысқұлбековке арналған тақта да орнатылды. Бигар, сен осы біздің еліміздің әнұранын кім жазған білесің бе? Я, білемін, Жұмекен Нәжімеденов пен Нұрсұлтан Назарбаев, ал композиторы Шамшы Қалдаяқов. Ал оның қай кезеден шырқай алатынын білесің бе? Осында түрлі шараларда болар. Ал ең бастысы, әнұранды шырқайтын кезде біз қолымызды кеудеміздің оң тұсына қойып айтамыз. Алтын күн аспаны, алтын дән даласы, ерліктің дастаны еліме қарашы. Ежелден ермеген бақтама шықтымой, намысын бермеген қасаған мұртымой. Привет всем, ребята! У нас сегодня в эфире программа «Час без родителей». У нас в гостях Милана. Она участвовала в конкурсе, а в каком, сейчас мы узнаем. Привет, Милана! Привет! Я участвовала в конкурсе «Звездный миг», который проходил в Шымкенте. Тебе было страшно, когда ты пела песню? Ну, мне на сцене было не страшно, а вот когда после одного человека я уже выходила, мне было очень страшно. А почему ты выбрала именно эту песню? Ну, рэп мне, как бы сказать, мне нравится, тянуть прям, что такого ничего не надо. Мне приятно сказать, я люблю рэп. А какое ты место заняла? Я еще не заняла место, я прошла только в полуфинал. А какие у тебя планы на будущее? Я хочу стать актрисой и певицей. А какой тебе актер нравится? Ну, актер, прямо же такие, нет таких любимых, а певицы есть. А какие? Это Шакира и Назима. А какую ты песню выбрала? Я выбрала Назима Мамасита.
Это рэп, да? Да. А почему именно рэп? Ну, потому что мне он легче дается. Ну, мне когда я участвовала в тот раз в «Звездном миге», я пела просто песню, которую надо было тянуть. А потом мне еще сказали то, что жюри сказала одно из... То, что мне лучше подойдет больше рэп. И мы в этот раз попробовали рэп. Ну, я уже пела рэп только в школе. И попробовала «Звездном миге». И вот финал пришел. А ты боялась, когда выступала? Да. Ну, когда «Последнего человека» я уже была, мне было страшно. А потом уже, когда на сцене было, нет. А кто тебя поддерживал? Мама, тетя, Алика, мой братик, Анат, Клим. А когда будет полуфинал? В конце месяца. А ты готовишься к нему? Да, готовлюсь. Дома или с учителем? Дома. Я ходила на музыку, но сейчас бросила. Достар, осындай тамаша сұхбаттан соң жаңа жылдық дастарханның безендіру әдісін ұсынбақпыз. Достар, үйреніп алыңдар, сіздерге қажет болады. Всем привет! В эфире программа «Час без родителей». И с вами Рамзес и Шахзода. Мы сегодня будем говорить о сервировке стола. И нам нужны салфетки, тарелки, бокалы и ложки с вилками. Начнем. Рамзес, вот бери, раскладывай салфеточки. Будем раскладывать так. Все. А потом будем ставить тарелки. Основные и подставные. А зачем? Нам нужны основные и подставные. Где они используются? В основной мы только едим, а подставная используется исключительно для вида. Теперь ставим бокалы. Бокалы нужно ставить справа от тарелок. И не забудем про ложки и вилки. Ложка ставится справа, а вилка слева. А Рамзес, для чего нам нужны бокалы? Конечно же, для воды и сока. Также еще существует много разновидностей вилок и ложек. Они все используются для разных целей, но данный тип ложек и вилок распространен больше всего. А для новогодней сервировки стола мы вырезали вот такие елочки. Это как чехолчики нам будут. Так. Вот. И... Положим сюда ложки и вилки. Смотри, как золотой к золотому. Вот так вот выходит. Вот. Мы ставим вот сюда. В середину. Не забудем про шишки. А, кстати, для чего нам нужны шишки? Ну, так как это праздник новогодний, нам нужны шишки для украшения нашего стола. Можно их поставить либо в угол, либо на блюдце. А в декабре много праздников. День президента, еще День независимости, Новый год. Ну стоп, если подумать, то Новый год в январе, потому что когда будет 0-0-0, то это означает, что уже январь. Да. Но вот. Если подумать фактически, то все привыкли, то, что Новый год 31 декабря. К чему же верить? Да. Настоящая головоломка. И какой же праздник без фруктов? Конечно же, никакой. И для этого у нас есть ваза для фруктов. Мы поставим ее посередине. Но вы можете поставить любое место. С праздником. Желаю вам всего хорошего, счастья, здоровья. До скорых встреч. Пока-пока. Достар, осымен біздің мерекелік бағдарламамыз аяқталды. Бізбен жарты сағат болғандарыңа рахмет. Кері байланысқа шығуды ұмытпаңдар. Келесі кездескенше сау болыңдар. Тіршілікті қозғалыспен көркемдейміз. Петро Қазақстан.